өкпе ісінуі, өкпе альвеоларына сұйықтық жиналып, газ алмасудың бұзылуымен орын алатын жедел өмірге қауіпті жағдай. Өкпе ісіну ол асқыну. Ол кардиогенді және кардиогенді емес болып бөлінеді. Кардиогенді түрі әрине ол жүрек патологияларымен байланысты. Жүрек жеткіліксіздік салдарынан орын алады, өкпелік гипертензия салдарынан орын алады. Кіші қан айналым шеңберінде қан жиналып, іркілу салдарынан пайда болады. Кардиогенді емес түрі ол көбінесе инфекциялық аурулардың асқыну салдарынан пайда болады. Пневмонияның асқынуы, түрлі уланудың салдарынан белгілері: тұншығу, ентігу және ортопноя қалпында науқас қараған кезде отырып алады. Оны артқа қарай шалқайтсаң, ентігу одан заман күшейеді. Және аузынан көбік ағуы, кейде қан аралас көбік ағып жатады. Келесі белгі өзіне тән: ылғалды, көпіршікті сырылдардың пайда болуы. Жалпы шайнектің қайнап жатқан секілді дыбыс пайда болады. Дәрігерге дейін көмек. Қысып тұрған киімдерін шешіп, отырғызып қоямыз, шалқайтпаймыз. Таза ауамен қамтамасыз етеміз, ешқандай дәрілік препараттар бермейміз. Видеоны ағам болса лайк басып, жақындарыңызға жіберіңіздер.